Biz adam balasына жақсылық қылуды өсет қылдық. Анасы қиындық үстіне қиындық жүкті болып, одан омыраудан бала айырылғанға жүкті болып, оны босанып, одан айырылғанға не? 2 жыл өтті. Маған шүкір қыл дейді Аллаға, және де атанаңа шүкірлік қыл. Қайта тұрған жерлерің менің алдым дейді. Барлығы Алланың алдына қайтады. Егер атанаң дейді, сен білмеген нәрсеге жаңа. Аллаға ортақ қос деп әрекет қылса, ол екеуіне бойсынба. Ла таата лил махлуқ фил маасиятил халиқ дейді. Жаратушыға күнәкар болып, жаратылысқа бойсынбайды. Атанамыздың біздің мойнымызда ақысы үлкен. Бірақ енді діннен шық десе, арақ ап кел десе, арақ іш десе, о кезде не атанаға бой ұсынылмайды. Бірақ бұл дүниеде ол екеуіне не қылу керек? Ол бұл дүниеде ол екеуіне жақсылық қылу керек. Атанаң дінсіз болса да не оларға не дейді? Жақсылық қылу. Жақ қазақта айтады ғой жаңағы, атанаң жынды болса да атанаң жынды болса байлап бақ дейді жаңағы. Атанаға қарауың керек дейді. Менің маған жолыма қайтқандарға, әрдайым тоба қылғандардың жолына ілес. Мен соңыра мен жаға қайтасыңдар, араларыңдағы болған не істегендеріңді мен не өзім баян қылам дейді. Ай құлыным дейді, егер бұл күнә дейді, бір тарымдан, одан кішкенде салмағындай болсын, ол жаңағы сахра, тауларда, аспандарда, суда болсын, оның бәрін Аллаху Субхану ва Тағала алып келеді. Аллах Тағала бар нәрсегенен ол хабардар дейді жаңағы. Аллах Тағаланың білмей тұрған еш нәрсесі жоқ. Қандай бір талдан, ағаштан жапырақ түссе, оны Аллаху Субхану ва Тағала оны не қылады, біледі. Ей құлыным, намаз оқы, адамдарды жақсылыққа шарла, жамандықтан тый. Саған жеткен не жеткен нәрсе болса, оған сабырлық қыл дейді. Бұның барлығы не дейді? Бұл істің негізі. Намаз оқу, адамдарды жақсылыққа шарлау, жамандықтан тыю. Әрбіріміз жаңағы шамамыз келгенше, күллікум раин ва күллікум масулун ан раяти дейді ғой. Сендердің әрбірің басшысыңдар, әрбір басшы өзінің жаңағы қол астындағыларда не қылады? Сұралат жаңағы. Үйде ұлымыз бар, қызымыз бар, әйеліміз бар. Енді сенің әке шешең кім болғанына сен жауап бермейсің. Ол Алланың сыйы. Қайсы ұлттан болдың оған жауап бермейсің. Ал бірақ әйеліңнің кім болғанына, бала шағаңа оған не жауап береміз? Олардың намазына, олардың тәрбиесіне. Әркімнің өзіне несі бар, алдында, қоғамның алдында болсын, отбасының алдында өзіне жүктелген нәрсе бар жаңағы. Әй, ұлым, намазды толық орында, дұрыстыққа шақырып, бұрыстықтан тиін. Басыңа келген ауыртпашылыққа сабыр ет. Рас, бұлар маңызды істерден. Не қиындық болса да, бұл Алланың берген ісі деу керек жаңағы. Жақсылықта қандай қиындық жетсін, адам баласы оған не қылу керек? Сабыр қылу керек. Және де айтып атыр, «Уәлә тусайыр хаддәка линнәс, уәлә тәмши фил арзи мараха». Адамдарға тұмсығыңды көтерме. Бұл ең жаман нәрсе, бұл не бұл? Тәкаппарлық. Адамдарды менсінбеу деген нәрсе. Кімнің жүрегінде жаңағы тарының салмағындай тәкаппарлық болса, ол жәннатқа кірмейді дейді. Мына қарамайсыңдар дейді, тәкаппарлықпен болған әрбір күнә бұл шайтаннан. Нәпсіден болған әрбір күнә ол жаңағы оны Адам алейхиссалам істеді. Шайтанды Аллаху субхану ва тағала кешірген жоқ, ол одан бетер ұлғайып кете берді. Шайтанның күнәсі неден болды? Тәкаппарлықтан болды. Адам алейхиссаламның Хауа анамыздың күнәсі неден болды?
Bu nefsige yirginliğin boldu. Adamın hava tövbe kıldı. Allahu Subhanahu ve Teala babamız adamdı. Hava anamızdı tövbesini kabul kıldı. Bırak İbiliske ursat verdi, mursat verdi. Ol bırak ne kıldı? Tövbe kılmadı. Peygamber Musa Aleyhisselam'ın alına bir sahaba geledi. Benim kiyimim taza bolun, kölügümün jaksı bolun, ayak kiyimim taza bolun. Kalaymın, bu takaffarlık ba degen et, bu sululuk dedi. Bu tazalık dedi. Allahu Subhanahu ve Teala sululukta tazalıkta jaksı göret dedi. Al takaffarlık ne degen kezde ol eki närse? Ol adamdardı mensinbeu, hakikatti moyındamau. Şındık aytılgan kezde de moyındamau. Қоғамда қандай адам білеудің қатесін айтса, оған не қылу керек? Мойындау керек. Жығылған сүрінгенге күйет, о, мұрынбоқ сен не айтып тұрсың деген ол болмайды жаңа. Агар сода айтып жатса жаңа. Жаңа көп айтамыз, Ахмет, Ахмат, Ахмат ибн Хамбал, жаңа ұлы имамдар бар ғой, имамы Абу Ханифа, имам Малик, имам Шафи, Ахмат ибн Хамбал. Әрдайым бір жағы ұры қарыға дуа қылады екен. Ya Rabbim sonra rahmatın al, rahmatın al, keşir deyip. Sonda balası aytkan eken, äke sodan başka adam tappay kaldıñız ba degende. Ol uru qarı bolsa da meni bir haqiqatta turuwuma jigerlendirdi degen eken. Endi kezinde imamdar haqiqat söylegen üçin tayaq jigen. Men bär närse sabır qılatın edim, biraq adamdardın aldına çıkıp urğanğa men sonu köter almaydın edim. Bir günü men uruğa alıp baratqanda, unjurğum tüsüp baratqanda jañağı anau қары айтып, "Ей имам, басыңды көтер. Біз ұрлық, қарлық үшін таяқ жедік. Сіз ақиқат үшін таяқ жейін деп атсыз. Көтер басыңды" деген екен жаңағы. Оған жігер берген ғой. Сол жаңағы маған не болды? Одан кейін неге шығып, адамдардың алдына шығып, мені ұру да маған не болмады ол жаңағы. Ең кішіпейіл адам жаңағы қоғамда кім оның қатесін туырласа, оны не әлбетте көп алдында айтылмайды ғой. Оны мойында ол не екен? Кіші пейілді екен. Сондықтан айтып атыр, Лукман Хаким баласына адамдарға не тұмсығыңды көтерме жаңағы. Және де дандайсып жүрме дейді. Дандайсып жүрме жер бетінде. Адамдарға пансам ба? Дандайсып жүрме дейді. Аллаху субхану ва тағала әрбір мақтаншақты дандайсыған мақтаншақты не дейді? Жақсы көрмейді дейді жаңағы. Жүрегіңде не дейді? Орташы бол, байсалды бол жүрегіңде. Даусыңды да көтерме. Ең жаман дауыс бол есектің дауысы дейді жаңағы. Аллаху субханаху тааланың өзі жаратып, өзі жек көрген нәрсе осы есектің дауысы дейді жаңағы. Мынау қораз шақырғанда не қылу керек? Дұға қылу керек. Таң ертең жаңағы қораздар періштеден көргенде шақырады екен. Есек аңырағанда не? Аузу биллахи минаш шайтани раджим деп көрген. Өйткені ол есек деп сондай қабілет нені көреді екен? Шайтанды көреді екен. Сонда Аллада не қылуымыз керек екен? Не пана тілеуіміз керек екен жаңағы. Міне Аллаху субхана ва тааля көп осындай жаңағы нені берді, неғматты берді. Соның ең үлкені жаңағы бұл иман неғматы. Аллаға ешқашан не ортақ қоспауымыз керек. Ең үлкен әділдік бұл бір Аллаға құлшылық қылу, ең үлкен жаңағы әділетсіздік, зұлымдық не екен? Аллаға ортақ қосылу жаңағы.